Бақытты отбасы дегенде көз алдымызға қайратты әке, мейірімді ана, және жадыраған балалар елестейді емес пе? Шынында да солай, отбасының бақыты үшін көп нәрсенің қажеті де жоқ. Ең керегі, отбасы мүшелерінің бір-біріне деген сыйластығы, мейірімі, және махаббаты болса жеткілікті. Ия, анашым, біздің отбасы әлемдегі ең бақытты отбасы. Себебі ата-анамыз жанымызда, отбасыда ол да, қыз да өсіп жатыр. Толыққанды отбасымыз. Дұрыс айтасың, Мағжан. Олай болса, біздің Мағауия әулетімен таныс болыңыздар. Отбасымыздың ұстанымы үлкенді құрметтеп, қадыр тұту, сыйласа білу. Отбасы шағын мемлекет. Осы шағын мемлекеттің берекесі де, бақыты да біздің балалар. Балалы үй базар, баласыз үй қу мазар деп қазақ атамыз бекер айтпаған. Осындай шаңырағымыздың берекесін кіргізіп отырған біздің үш бүлдіршініміз. Біздің отбасымыз өнерлі, инабатты және тәрбиелі мүшелерден құралған. Отбасымызда атамыз бен апамыз бар. Анам мен әкешім, інім, қарындасым және мен бар. Біздің отбасы үлкен отбасы. Отбасымыз спортқа да жақын, өнерге де жақын, және игі іс-шараларға да жақын. Балаларымызға тәрбие құндылықтарын үйретіп, және болашаққа деген нық көзқарастарын қалыптастырып жатырмыз.